Жан, мені Мальдивыға апаршы. Қайда? Мальдивы. Ол жақта малдар көп дейді ғой. Жоқ, не үшін Мальдивге барғың келеді? Маған 10 причина айтшы сосын. Мальдивға баратын ба? Бірінші, Мальдивы күшті. Екінші, Мальдивы зор. Үшінші, Мальдивы айбат. Төртінші, Мальдивы керемет. Бесінші, Мальдивы арыстандай. Алтыншы, Мальдивы көңілді, сиқырлы, ғажап, әмбебап дүкен. Allah'ım, bu причина емес қой. Причина? Сынайсыңдар, бәрін айтып бердім. Соңғысы зат өзіме ғой. Ал енді? Апарасың ба? Иә, енді екіншісіне қояйық та сен. Сен маған тигеннің 10 причинасын айтшы. Саған тиген 10 причинасын. Маған не маған тиген? Сен әлемдегі ең күшті мужчинасың. Оңғайдың ғой. А? Иә. Не дедің? Келісемін. Өзің білмей тұрған жоқсың сен. Сен әлемдегі ең күшті мужчинасың. Сен әлемдегі ең көркем мужчинасың. Тағы да дедім. Батыл, қамқор, махаббат. Махаббаттан кейін тапасың тұр, келесі. Ұзын бой. Бері кел, бері кел, бері кел. Әй, кеңдік. Yeah.